Ассаламу алейкум, қадірлі көрермен. Эфирде мәртебелі тіл бағдарламасы. Біз бүгінгі бағдарламамызды алдағы жылы туғанына 175 жыл толғалы отырған Абай Данышпанның, Абай Хакімнің мына бір сөзімен бастағымыз келеді. Абай атамыз айтады: «Тіл жүректің дегеніне көнсе, жалған шықпайды». Иә, шында да жүрегіміздің дегеніне көнсе, тіліміз өтірік айтпайды, өтірік сөйлемейді, жалған ойды бермейді. Олай болса, біз тіліміз туралы мемлекеттік мәртебеге ие тіліміз хақында үзік сыр жалғап сіздерге ой саламыз келеді. Бұл орайда жақында Сәкен Сейфуллин атындағы дарынды қазақ балаларына арналған облыстық мектепте болып қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі Нұрлан Елемесұлымен сұхбаттасқанбыз. Ол кісі қарапайым мұғалім болса да, елде болып жатқан тіл төңірегіндегі мәселеге бейжай қарамай ат салысып, ойларын ашық та жарқын білдіріп жүреді екен. Олай болса, сол кісінің сұхбатымен біз де ойымызды тиянақтасақ. Енді тілдің төңірегіндегі мәселе өте көп. Оны сіз мектеп қабырғасында жүріп те қоғамдағы нәрсені бәрін сезіп байқап біліп отырсыз. Өйткені Қазақстанның азаматсыз адамдармен араласасыз. Мүмкін іссапарлармен басқалай жағдайда да әрқилы қалаға барасыз, көресіз. Тіпті алыс қаламай ақ Оралдың өзінен де сол Қазақстанның әртүрлі азаматтарын көріп отырып тілдік жүйесін байқауға болады ғой. Енді үш тілді қолға айтып отырмыз. Бұл ойда тіпті сол тілдерді аудармасы тағы бар. Сөйлеу, жазу, осы мәселелерде сізді қаттылығыңызға керек ойыңызды біле отырсақ. Тіл мәселесіне қатысты және айтарымыз қазіргі кезде мына негізінен қазақ тіліне әрине өмірге қажет деп беріліп отырған дүние ғой, қалыптастырамыз. Қоғамдық ортада ол еркін өмірге араласып кету керек деген мақсатта құрылған оқу мақсаттары ғой дей тұрғанмен, соның астында немесе астарында мына қабат жүретін тіл, пәнаралық байланыста жүретін кейбір мәтіндер үлкен мәтін болып ашық шығып кетіп отыр. Мәселен айталық, ауа райы дейміз, болмаса жаңағы эстетикалық тақырыптар бар, экономикалық тақырыптар бар мысалы үшін де, солар пәнаралықтан гөрі қазақ тілінде басым түсіп отыр. Дұрысында ана тілінің басымдылығы көбірек берілу керек еді, олар жаңағы қосымша кіріктірілген, болмаса айталық, бір қажеттілік жағында ғана пайдаланған тиімді деп ойлаймыз. Олардың арасында мысалы қысқа мәтін түрінде мәді негізгі мәтінді қойып қояды, тақырыпты солай қойып қояды. Мысалы үшін айталық, экономикалық интеграция деп қойып қояды. Міне әуелі сіз қазақ тілінің сол тұстағы қазақ тілінің тілдік бағдар жайына қалады. Неге? Өйткені әуелі сіз экономиканың не екенін балалар танып алады, интеграцияның не екенін танып алады, оның экономикалық салалардың арасында айырмашылықтарды түсініп алу керек болады. Міне осылармен отырғанда тілдік бағдар бізде нағалап тысқары қарай береді. Әрине ауыз екі сөйлеп жүріп жатыр дейміз, ауыз екі тілде, ана тілінде жаңағы экономикалық тақырыптарды көтеріп айтып жатыр дейміз, бірақ оның астарындағы айталық сауатты жазу, ойды сауатты жеткізу мәселелеріне келгенде ана тілінің жаңағы соғысын алып келеміз де, қоғамдық ортада бала немесе оқушы тұлға нағаламайды дейміз, сөйлей алмайды, ойын жеткізе алмайды. Бұл арада үш түрлі тіл дегенде қалай болғанда да сыртқы тіл ана тіліне басымдық істемеу керек. Сыртқы тіл ана тілінің басымдылығында болмау керек. Керісінше, сыртқы тілді ана тілі басым игеріп меңгеріп отыру керек. Осы тұстан, яғни айтқанда, сырттан келетін ағылшын тілі, жаһандануға қатысты, ол біздің ана тіліміздің бейімінде болу керек. Мысалы үшін айталық, ғасырлар бойы қазақ тілі неге жоғалмай келді? Өйткені тілдік әуезділікпен бейімділігінде ұстады. Біздің орыстың ботинкасы бәтенге болып кеткені,
кирюе кроватын кирюит болуп кетүүгө таягы баскалардын кешеги мына патшалык Ресейден баштап көнө кешеги Совет Кеңес дәвриндеги кыйындыктарга уларда өзүн бизге бирге жакшылыктар болду жок жокко чыгарууга болмайт дей турган менен улар убакыт өтө келе басым тилге айналып алды келаткан агылшын тилде басым тил болуп кетпөө үчүн және бүгүнгү басым тил орус тилден чыгуу үчүн биздер ана тилибиздин басым тил ретинде кызметине сого мән берип соган мемлекет башчысынан баштап эл башынан баштап кызмет этүүбүз керек латын элпине байланыштуу латын таңбасына көчүү маселеси айтылып жатыр го 2025 жыл деп атырбыз бирок оган дейин иш кыймыл башталып кетти осы орайдагы оюңуз неден отугабыз өзүңүздүн жеке оюңуз ана тилибизде латын карпине бул шын керек бир жагынан үлкен мактаныч руханий неге өте мемлекеттик тил болгасын мемлекеттик тилдин атрибуту болуу керек өзүнүн жанагы мемлекеттигин айшыктайтын бизде жерибиз бар айшыктайт да айталык елтаңбабыз бар әнұранымыз бар тагы да башка кондуу соның ішінде тилдин мемлекеттик тилдин тилдик таңбасы болуу керек ол түркі бола ма ол кешегі төте жазу бола ма ол кешегі ол 29-39 арасындағы латын харпі бола ма болмаса қазір елбасының отқан латын харпі бола ма яғни айтқанда мемлекеттік тілдің таңбасы еркін жазатын ойды еркін жеткізуге сөз шұбалаңқылығы болмаса дыбыстардың харптердің шұбалаңқылығысыз ықшамды түрде жазылатын болғаны әрине ләзім ол да ертең үлкен рөл атқаратын болып шығады ол осы орайда қазіргі ұсынып отқан әліпбиге мен көп қарсылығым жоқ дей тұрғанменен и әрпін дейтін сәйкесінше у харпінің таңбасын ерекшелейтін мысалы үшін міне осындай бір екі үш харп бар соларды ықшамдап келтірсе енді қазір қоғамда айтылып жатыр ц деген дыбысты кіргізу керек міне қажет болса оны кіргізуге де болады онда тұрған ештеңе жоқ бірақ бір дыбыс бір таңбамен емін еркін белгіленсе мысалы үшін әрине ол жақсы болады өйткені бұл тағы да ертең мектепке келеді ғой көрдіңіз бе тағы неден басталады жазбаша сауаттылықтан басталады тағы соңғы тілдің таңбасын қолданудан басталады егер де біз соны қазірден бастап дұрыстап бағдарға баға алмасақ онсыз да қазір жаңағы екі тілді үш тілді жаңағы шұбарлап сөйлеу дейміз осының барлығын сосын енді бір тағы бір айта кетейін айт болмаса мемлекет қызметкерлері министрден бастап болмаса үкіметтегі қызметкер азаматтар ана тілінде сөйлеу шығу керек қой шыны керек тап таза өзінің ана тілінде жалпақ тілінде сөйлеу керек ештеңесі кетпейді ешкім мысалы үшін шетелге барғанда да өзінің тілінде сөйлеп бастау керек те просто жалпы айтқанда қарапайым сөз айтқанда өзің ана тілінде сөйлеп бастау керек қажетті жерде әрине әңгіменің барысына үш тілді біліп отырып аудармашы ауытқып бара жатса тура шығуыңа да болады да мысалы үшін ол да жақсы бірақ бұл нені бұл нені білдіреді бұл өзіңнің ұлттық рухани ұлтжандылығыңды сезіндіреді мысалы үшін мен қасым жомарт тоқаевтың кешегі қытайға барғанда қытайша сөйлеп жатқанын сүйсіндім бірақ соны қытайша бірден бастамай өзінің ана тілінде сөйлеп отырып аударма қисайып бара жатқан кезде тұп тура өзінің кәдімгі үніменен өзінің кәдімгі дауысыменен өзінің шынайы несіменен араласып кетіп сөйлеп аудармасын түзейтіндей болып жатса мысалы үшін ол ой салар еді ауытқытпайды біріншіден қазақтың бір құдіретін үш жағы көп тілде керек жерінде ғана пайдаланатынына сүйсіндірер еді сонда отырған өз сияқты елбасылары ол да мысалы үшін өзінің қытай тілінде ана тілінде сөйлеп отырып аудармашы ауытып бара жатса ол қазақ тілін білетін болса кәміл айтып түсе біледі ғой сосын өзінің қытайшасын қайта жалғастыра береді мысалы үшін сондықтан мен ойлаймын бұларда осындай бір көзқарастар қажет қой деп адамдар айтып жүр азаматтар оқымысты ғалымдар да мемлекеттік тіліміздің тіл заңдары шықты бар өзгерді де бірақ мемлекеттік тілді қорғайтын арнайы заң қажет көптеген елде бар дейді бізде жоқ дейді негізі енді заңдар көп қой
Заң көп болған сайын оның бұзатын адамдар көп болады. Біріншіден. Мен ойлаймын, тілді өзімізден қорғаудың оның қажеттілігі жоқ. Түсінігім бойынша. Бізде де қоғамдық ортада мемлекеттік тілімізді, ана тілімізді қорғайтын заңдар да, орындар да көп, бірақ солар қаншалықты қалай шынайы жұмыс істеп жатыр. Мәселе сонда. Бізде мысалы үшін тілдік қоғам бар, қазақты қоғам. Қала берді тілдік мына жарнама, нелер, көшенің жазуларын реттейтін, мекемелердің аттарын реттейтін мекеме тағы отыр. Олар да сол бір заң белгілі бір заңға сүйеніп отыр. Ертеңде ол заң шығар, дұрыс, керек болады. Бірақ қаншалықты сол заң бізге тілімізді өркендетуге, болмаса сауаттылығымызды арттыруға ықпал етеді. Қаншалықты ықпал етеді, кепілдік жоқ. Қазіргі бар заңның өзін, жарнамалардың өзін өздері рұқсат береді, шыққанда қате жатып, оны қадағалап отқан жоқ. Оған қадағаласа да шықпай тұрып қадағалану керек. Бізде көбіне шығып кеткеннен кейін барып қадағаланады. Сосын барып бір әрекеттер жасалған болады. Мәселен. Сондықтан мен ойлаймын, бұларда заңда қажет шығар. Бірақ дей тұрғанмен ең бастысы ол дұрыс, біріншіден қадағалау керек, екіншіден әркім өзі, соның үшін өзіміздің қазақ. Ар ождарыменен дұрыс сауаттылыққа бейім болып, соны дұрыс қолданып сөйлеуге бейім болып тәрбиелеуіміз керек. Мәселе айтады, Прибалтика сияқты, басқа мемлекеттер сияқты магазиндерге барғанда немесе қоғамдық орталарда қазақша жауап берейік те, орысша сұраса елең қылмай өтіп кетейік дегендер әңгімелер. Ол да дұрыс, бірақ кей жағдайда елең қылмай десең, сол өзге болып өзіңе қазақша сөйлеп отырады. Мәселе, мен базарда барам, әсіресе мына сауданың ішінде өзінің товарына қызмет ететін өзге ұлыстар, біздің Қазақстанда тұратын ұлыстар, мына біздің мемлекеттік тілде өзінің товарының сапалығын айтып түсіндіргенде бізден артық сөйлейді. Бұл не? Бұл өйткені қажеттілік. Көрдіңіз бе? Барлығы бірдей емес, дұрыс. Бірақ ішінде ішінара болса да қажеттілікті түсініп өзіне қызмет ету, өзіне пайдасын көруде түсінбейтін ауыл адамы келіп тұрса қазақша айтып түсіндіріп, керек десеңіз бүкіл сапасын несін айтып жаңағы қызмет қылып жатады. Сол сияқты қоғамдық ортада бізде мынандай бар. Автобустарда әсіресе қоғамдық көліктерде біз өзіміз қазақ ретінде жолақысын алып тұрған жол қызметкерге орыс па, қазақ па, ол қарып жатпаймыз, нағыламыз, орысша айта саламыз. Ол жеңіл сияқты көрінеді. Көрдіңіз бе? Мысалы үшін айтады, жиі естеймін, надвоих дейді де, детский взрослый деп оплата жасайды. Ал сол қаншалықты қажет, мысалы үшін. Көрдіңіз бе? Бұл қалыптасып қалған жағдай, кешегі мына көше таптаза орысша жүрді, көше көліктер немесе қоғамдық көліктер содан қалыптасып қалған, әлі содан шыға алмай кеткен дерттің бірі. Мысалы үшін міне осыларды жаңағы насихатталса немесе сонда қызметкерлер өздері жаңағы орысша айтып жатқанды түзеп жіберсе, болмаса түземей ақ қойсын, өзі бұл жол ақысын кетат айтады. Приготовьте проезд дейді. Мысалы үшін соны жол ақысын дайындаңыз деші, сол орысында, қазағында, басқанда соны түсінеді. Бірақ кенілмейм, біздің жаңағы жолаушылар қызмет ететін, ақша жинап билет ақысын беретін қызметкерлеріміздің көбі жаңағыдай өздері. Сондықтан мен ойлаймын, бұл арада ең бастысы ол өзіміздің ар ождарымыздың қадағалау керек, біріншіден. Екіншіден айтар едік, ондай заң болған күннің өзінде әркімнің, енді қазір ашық айта аламыз, Қазақстанда мемлекеттік тіл басымды алып келеді. Өйткені теледидардан, қоғамдық сеттерден жиі көреміз де, шетелдің немесе ойбай өзіміздің қазақтың, Қазақстанда тұратын өзге ұлттар сайрап, біздің ана тілімізді мемлекеттік тілде сайрап сөйлеп жатады. Өзімізге үндеу тастап жатады.
қазақ пен қазақ қазақша сөйлесе, мен молдавандар мысалы үшін өткенде бірінде көріп отырмыз. Молдавандар, басқа ұлттар шешендері мысалы. Біздің мемлекеттік тілде еркін сөйлеп, және біз өзімізге еркін сөйлеуді аға үгіт насихат ретінде айтып жатады. Сондықтан мен ойлаймын, заң әрине қажет болса, қажет болатын шығар, мен мемлекеттің басшысы болсам, біз енді көп мектептер жүргізсін, аға ондай заңның қажеттігін өз басым көп сезінбеймін. Неге? Өйткені өзім еркін пайдаланамын. Маған мысалы үшін қандай да бір заңның қажеті жоқ. Ана тілінде сөйлеу үшін, ана тілінде оқу үшін, ана тілінде іздену үшін, маған ондай қандай да бір заңның. Сондықтан ойлаймын, әркім өзінің ар ұжданына, а вот ар ұждан жөнінде мүмкін қажетті болуы. Мысалы үшін қандай қажеттілік болды сізге тап осы жерде орысша немесе өзге тілде сөйлеу? Ғабит Мүсіреповтей жазушыларымыз ой тастап айтып кеткендей, тіл халқымыз қазақ үшін мәңгіліктің мәңгілік мәселесі. Күн тәртібінен оның жағдайы түспейді. Өйткені біз дербес көк туы желбіреген мемлекетпіз. Ал мемлекеттік тіліміз қазақ тілі. Бұны білу, осы тілде сөйлеу әрбір отандасымызға парыз болып есептеледі. Бірақ бізде тілді таңдау әркімнің өз құқығы деген заңды алға тартып, соны желеу етіп, көбі қазақ тілін пайдаланғысы келмейді. Өкінішті, Шынтуайтында мемлекеттің адамдары тұрғындары осы тілде сөйлеуі керек қой. Иә, біз осы бағдарламаны дайындау барысында жалпы өмірде қоғамда әр қилы адамдармен кездесіп сұхбаттасып жатамыз. Сонда олардың айтатыны тіліміздің қамы. Мәселен, жақында Германиядағы Бонн университетінің профессоры, доктор, археолог, оқымысты ғалым Нұрлан Кенжеахметұлымен сөйлескенбіз. Осы төңіректе сауал қойған. Сонда ол айтады Германияның мысалын көлденең тартып. Онда үшінші сыныпқа дейін балалар өз тілінде, яғни неміс тілінде оқып жазуды үйренеді екен. Содан кейін барып өзге тілді халықаралық ағылшын тілін үйренуге аяқ басады. Болмаса сонау Жапонияны алайық, Францияны, дамыған мемлекеттерді, тіпті кішігірім елдерді алып қарасақ та бәрінде де өз тілін бірінші орынға қояды. Біздің 20-шы ғасырдағы алаштың зиялы қайраткерлері де алдымен балаға бастаушыда өз ана тілін үйретіп алуымыз қажет деп Ахмет Байтұрсынұлы, Әлихан, Халел, Шаханша барлығы айтып кеткен. Біз болсақ саясат деп, даму деп үш тілді қолдануды айтып келеміз. Бұның зардабын да тартып жатырмыз. Өйткені тілші әдебиет ғалымдар айтып жатады, өздерінің кішкентай балалары үйде үш тілді қосып араластырып қойыртпақ қылып сөйлей бастаған, тіпті ойлау жүйесіне дейін өзгеріп жатыр екен. Осы бізге ой салса керек. Және білім министрлігі, үкімет, президент болып мемлекеттік тілімізге дұрыстап назар аударса, осы тілдің қамын жесе дейміз. Жүсіпбек Аймауытұлының бір сөзінде тіл халықтың мәдениеті, өткен кеткені айнасы, ол мәңгі гүлдейтін бәйтерегі деген. Олай болса тіліміздің тамырына балта шаппайық. Мен ұстаным сол, біздің мемлекеттік тіліміздің ықпалы жоғары болу керек те, қалған ішкі тілде сырттан келетін тілдерге біздің ықпалымыз күшті болу керек. Мемлекеттік тілдің сырттан келетін тілді, сырттан келетін терминология дейміз, тағы басқа да тілдік құралдардың барлығын тілдік жүйеге бейімдеп, бұзып, кіргізуге тырысу керек. Оны кәдімгі мемлекеттің талабы ретінде айталық. Аха, үкімет басынан бастап, онда тұрған ештеңе жоқ. Соған қолға алса, мысалы үшін. Сосын аудармамен айналысуды қою керек. Бізде де бір жамен ауру бар. Әуелі орыс тілінде жазады,
сосын алып келет те, сөзбе сөз каллиграфия, немен калгымен алып келет те, ол қазақшаға немесе мемлекеттік тілге шығарады. Айналып келгенде не мағынасы жоқ. Аға, не қандай да бір не сұрап отқанын түсініп алу қиын. Мінекей осындай нелер бізде жиі шығады. Осыны. Сосын бізде де тағы бір ауру бар. Әуелі ағылшынды орысша аударады, орысшадан қазақша аударады. Бізде де ағылшын қазақша деген ұғым бар емес пе? Неге ағылшыннан қазақша тілі шықпайды? Ондай мамандар көп мысалы үшін емін еркін жеткізе алатын. Аха. Сол сияқты орыс тілінде де, сол сияқты басқа қытай тілінен де тікелей қазақша шығатындар. Сондай мен айналысып, сол осы өңір жүйелеу керек. Осы ғылыми жағы жүйелеу керек те. Аха, мемлекеттік тілді. Біздің тіліміз өте бай. Аха, біздің тіліміз сонау сақтан бері қарай жатқан тіл. Түркі тілі. Керісінше, біздің халықты зерттейміз деген шетелдің қара берді орыстардың түркіліктері қазақты басқа түркі тілдерге алып шыққанда қазақты сайрап тұрған сөйлегенде бәрі түсінеді де оларды қазақтың түсінігі кішкене қиындық келтіргенін айтады да мысалы үшін тарихи деректерде. Ендеше біз түркі әлемінің мына Түркия мойындап жүрген қазақ біздің ана тіліміз деп айту жоқ қой. Сондықтан түркі әлемінің ана тілі болатын болсақ шын мәнісінде де біз сол ана тіл ретінде біз қала алуымыз керек. Алланың берген кіршіксіз жанын осынау ата бабамыздан қалған отанды, ел мен жерді келесі ұрпаққа сақтап аманаттап қалдыру үшін әр қазақ мемлекеттік тілін де сақтау қажет. Өйткені Мәшһүр Жүсіптей, Абайдай, данышпан аталарымыз өсиет қылып қалдырғандай, тіліміз бұл ұлымыздың жаны, қаны, жүрегінің рухы. Онсыз қазаққа күн жоқ, онсыз келешек жоқ, онсыз ұрпақты қазақ қылып өсіріп, көк туымызды желбіретіп, ел болу тағы жоқ. Олай болса, қадірлі отандас жерлестер, тіліміз таза болу үшін оны қолданайық, сауатты жазайық, насихаттайық. Көріскен жүгін жақсы, тіліміз таза, рухымыз асқақ болсын.